зейнетақы жинағын алған кезде 10% салық ұсталмауы тиіс. Нұр Отан партиясы бұл талапты алып тастауды ұсынды. Парламент партия фракциясының мүшесі Артур Платонов осыған қатысты заңнамаға өзгерістер енгізу қажет деп отыр. Өйткені бұл халықты әлеуметтік қолдауға бағытталған шара, сондықтан зейнетақы жинақтарының бір бөлігін пайдалану кезінде ерекше жағдайлар қарастырылу қажет деп есептейді ол. Естеріңізге сала кетейік, мемлекет басшысы биылғы жолдауында зейнетақы қорының бір бөлігін пайдалануға беру міндетін қойған болатын. Ал қазіргі салық кодексіне сәйкес зейнетақы жинақтарының мерзімінен бұрын алынған бөлігіне 10% табыс салығы салынады.